Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавл қалалық мәслихат сессиясында депутаттар қоғамда көп талқыланып жүрген мәселелерді қарастырды. Оның ішінде жолаушылар тасымалы, шаһарды абаттандыру және құрылыс жұмыстары бар. Қазіргі күні Петропавлда 1152 көп пәтерлі және 15000 жеке тұрғын үй бар. Кейбір ғимараттардың салынғанына жарты ғасырдан асып кеткен. Осы орайда Нұрлы жол бағдарламасы аясында ескі үйлерді орнына зәулім нысандар тұрғызылмақ. Қала әкімінің айтуынша шаһар іші көркейіп келеді. Жыл басынан бері 60 аула асфальтталған. Сондай-ақ маусымның соңына дейін тағы 100 ауланың жолы тегістелмек. Болат Жұмабеков білім беру саласында да тоқталып кетті. Биыл Петропавлда 8 мектеп күрделі жөндеуден өтті. Оған қазынадан 290 миллион теңге жұмсалды. Болат Жұмабеков халық арасында ең көп талқыланатын сұрақтардың бірі автобус мәселесінде тілге тиек етті. Шаһар басшысы қазіргі күні қалалық автобус паркін жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтты. Пандемияға байланысты біраз шаруаны шегеруге тура келген. Петропавлдың автобус паркі 100 жаңа көлікпен толығады. Олардың барлығына электронды жолақы төлеу жүйесін орнатамыз. Тиісті құжаттар жиналды, ақша бар. Енді бастаған ісімізді соңына дейін жеткізуге тырысамыз. Сұрақ жақын арада шешілуі тиіс. Сонымен қатар, қала ішіндегі кейбір маршруттарды өзгертеміз.